ауырып балтыр сыздамайтын адам жоқ. Бұндай жағдайда жанға шипа іздейтініміз хақ. Біз қайда, қалай емделіп жүрміз. Армағайым бұл шындық сол ток-шоуы және мен Ерсұлтан Адырбек. Бізбен бірге болыңыздар. Біздің алғашқы кейіпкеріміз қарсы алыңыздар. Шығыс медицинасының емшісі, психолог Құмарбек Думанұлы. Ағамыз, кеш жарық, келіңіз аға. Жайғасыңыз. Сонымен аға, қолыңызға микрофонды алсаңыз, жалпы өзіңіз жайлы әңгімеңізді бастасаңыз, жалпы бүгінгі медицина жайында, өзіңіздің емшілігіңіз жайында дегендей. Жақсы. Құрметті көрермендер, не айтуға болады? Енді негізі бұл медицина болсын, менікі болсын, екеуі ерегеніз бір тері ғой негізі. Ешқан екеуін бөліп қарау болмайды. Менің сол арманым ба сол, екеуін бөлмесекен деймді. Оны менің сөзіміз, бұл халықтың сөзі ғой негізі. Халық көпшілік халық айтып атыр, осыны бір тірсе дейді, бір өлір айтады. Осы түсінсе бізді дейді деген алады да сонда. Сол ойға мен қосыламын. Сол үшін мен екеуін бөлмеймін еш уақытта. Бірақ елеген бір тері дегенде ашып айту керек бұл жерде, бір ашық әңгімені. Біздің міндет не? Міндет емдеу. Тек емдеу, басқа әңгіме жоқ. Сол емдегенде адамға ешқандай зиян келтірмей, соны түсіндіре білу, ашып айта білу жаңа. Терең сөйлеу ғой енді. Терең түсіну, ұғыну деген сол. Енді оның артында қай түрі сіздікі? Менікі мынау көбінесе менікі мынау шығыс медицинасы жатады. Енді мынау енді точка дейміз ғой жаңа, әр нүктелер арқылы. А негізгі жалпылай емші дейді ғой негізі. Менікі ішінде жаңа қазақы да бар. Қазақ ем дейді ғой жаңа, ілім дейді ғой жаңа, ілім оқу дейді, оқу ілім деген оқу ғой енді өзіңіз білесіз. Вот жалпылай. Ал енді емнің түріне келсек енді айта жатармыз оны ары келесі. Сол мен солай түсінемін енді. Кейін әңгіме болар алда. Яғни сіз адамды қалай емдейсіз және медицинаға медицина емдей алмаған ауруларды сіздер емдейсіздер, солай ғой? Енді олай деп айтуға болады, бірақ енді дей тұрғанмен мен екі нені бірдей ұстағым келеді. Мен мындаймын деп уже негізі мен деген бір Аллаға жарасқан ғой сөз негізі. Ол адам баласына мен деп алса мен өзі ұната қоймаймын мен деген нәрсені де. Өзім деп айтуға болады. Иә, оны халыққа сөйлеп сөйлеген жақсы шығар бір жағынан. Иә, оны адам өзін сезбей, адам өзі терең ұғынбай, мен ойлаймын өз басымды как психолог ретінде. Любой нәрсені адам сезіну керек. Мен кіммін? Мен кіммін деген сұрақ қою керек бірінші. Мен өзім кіммін негізі? Мен қалай жауап бере аламын халықтың алдында? Мен не айтып отырмын халыққа? Халық түсіну керек оны. Вот сонда ғана бір емнің бір нәтижесі болады. Жақсы. Енді мынау жаңа медицина, яғни бұрынғы бабаларымыздан келген медицина бар екен, яғни халық емін тоқпақпен үзу. Тоқтарбек ата, сізге сөз кезегін бергім келіп тұр, микрофонды алсаңыз. Мына енді сіздің еміңіз туралы сөйлессек ата. Бұл ем қалай келді? Бұл емді жаңа бұл жаңа медицина деуге келе ме? Иә, бұл ем әрі жаңа, әрі көне. Мысалы, жаңағы халық емі мен бүгінгі медицинаның бір-біріне қарсы қойып отырған бұл енді біздің былайын айтқанда білімсіздігімізден шығатын дүние. Бұл мысалы атасын жамандаған, ата-анасынан безген ата-анасын әзір жетімдер үйіне тапсырып жатқан әзір жас ұрпақ сияқтымыз да бізде. Мына халық емінен безу деген сөз, ата анасынан безу деген сөз. Ал бұл мысалы Қытайдың несі бар, әлемге белгілі. Мына Жасай бауырымыз дүние жүзінен атағын алып келді, әлемге танытты қазақ халқын. Ал сол Қытайдың несінің 5000 ба 7000 жылма тарихы бар. Ал біздің қазақтың үзуі сонан бұрын шықты ма әлде кейін шықты ма? Біздің ұлттық намысы бар адам болса, Қытайдың енесіне қарама қарсы мына біздің бірінші рет альтернатив болатынбыз. Қытайдың енесімен қанша түрлі ауру емделсе, үзуменен соны емдеуге болады. Ал оның біраз артықшылықтары да бар. Мына мысалы үзудің Қытайдың енесінде болмайды деген жайлар бар. Мына үзуде болмайды деген нәрсе жоқ. Бұл Алладан келген ана сүтінен де таза адамның. Мұнда 100% қалдықсыз емделеді адам. Енді жазылмаса Алланың қолында. Құдайсыз құрайсынбайды. Ол бәрін жазамыз, бәрі болмайды деген сөз емес, бірақ ауруды болдырмауға болады. Аурудың алдын алуға болады. Мұны үзудің ең басты әдісі ауруды болдырмау. Ұзақбек аға, микрофонды алсаңыз. Сіз медицинаға емделдіңіз, медицинада емделдіңіз, бірақ ол жерден шынына келгенде дұрыс айықпадыңыз, солай ғой? Дұрыс. Енді келіп, кімде емделіп жатсыз қазір? Жоқ, Құмарбек. Құмарбек аға да. Жалпы енді өзіңіз шындықты айтыңыз, қалай емделіп жатсыз? Кәдімгі шипасы болып жатыр ма? Е, болмаса мен бармаймын. Ал енді өзіңіз айтсаңыз. Бірталай жерден мен өтіп шықтым. Емшілердің бірталайына бардым. Әуелі біреулері сабын алып біл дейді.
фотографияңды алып кел, мен осы білемін деймін деді. Ондайды да көрдім. Сіздің ауруыңыз қандай еді? Мен екі инсульт алдым. Үшіншісінен, в общем, ұстап барып жіберді әйтеуір. Давлением секіріп тұратын. Мына Құмарбекке келді, давлением орнына келді. Тағы гармонитім бар болды. Оны Құмарбектенің пу деп түкіріп тастады. Жоқ қазір. Дәрігерлер сонда емдей алмады ма сонда? Емдей алмады. Әуелі дәрігерлер бар ғой. Икотаны тоқтатамады. Икота кәдімгі. Ақылық десеңізші? Ақылықты. Оны деген простейшік, бұны народный медицинада бар екен, несі. Оны деген бір таразда бір апай бар. Сол кісідің телефон арқылы айтты. Жолдасым жасап алып келіп, сағат 11-де алып келіп, маңайыма тартты. Сағат 1-де мен ұйықтап кеттім. Әлгі бірінші түскен кезімде доктор лечащий врач. Жолдасым айтып жатырды, қалада туысқандарың бар ма, звонда мына адам болмайды деп. Мен көзім жұмып ұйықтай кетсем қоям ба деп жатырмын. Оны естідім, ана врач шығып, лечащий врач шығып кеткен соң мен айттым, оттап тол. Мен өз аяғыммен тұрып үйге кетемін дедім. Сонда ана алып кеп тартты. Икотам қойды. Яғни қылығыңыз қойды. Иә. Жақсы, олай болса, келесі кейіпкерімізді шақырайық. Медицина ғылымдарының докторы профессор Төлебаев Қазбек мырза. Аға, әңгіменің жай-жапсарын естіп жатырсыз. Медицина кәдімгі ықылықтың өзін тоқтата алмай жатыр дейді. Естіп жатырмын. Әрине, бүкісілердің айтып отқанда дұрыс. Негізі бүгінде осы отқан кісілердің бәрі де бізде осы халықтың денсаулығы атып жатқанымыз. Енді денсаулық саласын алып қарасақ, өздеріңіз білесіздер, күніге 500 мың адам емханаға көрінеді. Күніге 7 мың адам ауруханаға жатқызылады. Бір күнде 2 мыңға дейін операция жасалады. 30 мыңға жуық біздің жедел көмек станцияларымыз жетіп көмек беріп жатады. Міне, бұның бәрі осы халықтың денсаулығына қосылып жатқан үлес. Сондықтан егер былай жалпы соңғы кезде жүргізіп жатқан сауалнамаға қарағанда халықтың 80% осы денсаулықтың саласының дұрыстығына, оған қанағаттанарлығына өзінің көңілін білдіреді. Әрине, оған қанағаттай жатқандар бар, дұрыс емделмей жатқандар да бар. Оны біз білеміз. Ол жөнінде үлкен-үлкен жұмыстар істеліп жатыр. Айта кетейін дейін, бүкісілердің де алға қойып жатқан міндеті осы халықты емдеу. Үкімет бұған қазір барып отыр, қаржылық көрсетіп отқан жоқ. Егер лицензия алып, мінекемен халықты емдейін дейтін болатын болса, оларға жағдай туғызып жатыр. Орталықта бар, жеке қабылдайым дейді. Сондықтан да бұл кезде айта кететін жағдай, енді біз системада, енді мысалы, емдей алатын болса, шамасына дейін емдейді. Емдей алмайтын жағдайда, мысалы айтады, мына біз артық іштен істей алмаймыз. Осындай үшін оның паллиативный деген жолдары бар, соны көрсетеді. Егер емшілермен бірге істесе, бұксілердің, енді айтып отырмын, басқа да энергетикалық күштері бар, басқа да күштері бар. Егер бұлар да сол өзінің қаншалықты емші екен біліп, қанша көмектесе алатын біліп, артық жаңағы қиыншылық жасамай көмек көрсететін болса бірге, онда ше бұл халықтың өзінің талғауы, ол бүгінде мына салаға бара ма, емшіге бара ма, оған ешкім бүгінде қарсылық беріп отырған жоқ. Енді медицина мен қазақы емді біріктірсе, халыққа қаншалықты пайдалы болады? Енді ол жөзінде, мысалы, қарсылық ешкім жасап отырған жоқ. Мысалы, егер бірге емдейміз десе, мысалы, қай-қайсы айтсын, жоқ деп ешкім айтып отқан жоқ. Сондықтан да бұл ойлаймын, бұл бірден приказбен келетін жағдай емес. Оны тіл табысу керек. Тіл табысу керек. Емшімен жаңағы біздің дәрігерлеріміз тіл табысып істесе, неге болмайды? Енді дәрігерлерден сұрасаң ақыл кеңес, емшілерге қазақ емге қаралайық десең, олардың айтары қаралмаңдар. Олар өздері де білмейді. Біз медицина, біз дәрігерлер білеміз, олар ештеңені білмейді, олар ақша жасау үшін құр емшілік жасап жүр дегендей ойды алға тартады. Бұған не айтар едіңіз? Ол да айтылады, ол да жоқ деп айтпаймыз. Өйткені мысалы осы жерде әркімнің өзінің емдеу тәсілі бар. Бұның ең қиыны дәрігер оның қалай емдеп отқанын көре алмайды, жолын көре алмайды. Ал біздерді оқытқанда өзінің бір ілімі бар. Біз соған саламыз да ол ілімге келмеді ме, біз оны түсіне алмаймыз. Дұрыс па? Ал түсіне алмағаннан кейін біз өзіміздің ойымызды қате айтуымыз мүмкін. Сондықтан айтып отырмын, оны бір жақты олай тек қана былай болып шешуге деген ол дұрыс емес сияқты. Ақмарал ханым, сізге микрофонды алсаңыз, жалпы медицинада
білім жоқ деп сәл айтып қалдық жаңа. Медицина емделмаған емді қазақилық емдеп жатыр деп айтып қалдық. Сіз енді сол дәрігерсіз ғой, айтыңызшы. Сіздің де ой пікіріңізді білейік. Мен ойымша ең бірінші халықтың арасында денсаулық сақтаудың нормасы жоғары деңгейде емес деп ойлаймын. Өйткені әр адам өз денсаулығына өзі жауапкершілігі болу керек. Енді тек дәрігерлер мен емдеу керек, әлде емшілер емдеу тиіс деген дұрыс емес сияқты да, өйткені әр адам өзінен бастау керек. Сол үшін де енді біздің менталитетіміз жаңа шығыс жаққа көбірек қой. Сол үшін бізге жаңа үлкен кісілер айтып кетті, мынау шығыс медицинасы бұрыннан бері жаңа тазалыққа, жаңа өзін күтуге сол басында болған деп. Мен ойлаймын, енді дұрыс, ол шығыс медицина қазір сондай тараптары халықтың арасында болу керек. Ол біріншіден, екіншіден мынау біздің мемлекеттің өзі қазір үлкен бағдарламалар жүргізіп жатыр. Профилактика ретінде скрининг диагностикасы өте жоғары деңгейде қазір жүріп жатыр. Енді сол скринингті өту үшін де біздің халықты жинап алу өте қиын. Өйткені әр жастың өзінің бағдарламалары бар. Мен соған халық келмейді. Японияны алсақ, скрининг диагностикасы өте жоғары деңгейде. Көп онкологиялық қатерлі аурулар кездеспейді. Мысалы, колоректальный рак. Ол жерде кездеспейді, өйткені профилактикасы жоғары деңгейде. Барлық халық одан өтеді. Оның ешқандай қиындығы жоқ. Ол жаңағы қанды және нелер тапсыру керек енді. Сол диагностиканы біз жоғары көтеріп жатырмыз. Егер халық тыңдап соны істесе, мен ойлаймын, мынандай көп жаңа қанағаттанбаушылықтар болмайтын еді. Жақсы. Арамызда медицина ғылымының докторы профессор Жасан Зекел отыр. Аға, бүгінгі медицинаға көңіліңіз тола ма? Жалпы мен айта кетейін деп едім. Мынау бүгінгі хабарын ұйымдастыру өте жақсы, бірақ бұдан кейін ұйымдастырғанда ескертетін бір жағдай бар. Біз өзі бір сарынға кетіп қаламыз. Бір адамдар емдеген ауруларды алып келеміз де, ал басқа адамдардың тең, әр адам өзінің ауруын алып келеді. Сол адамның өзіндегі мамандық бойынша, сол емдеген аурулар өздерінің әсерін айтады. Одан кейін барлығына илеп атқан бір терінің пұшпағы, ол барлығын емдеп атқан бір адамның денсаулығы. Сондықтан біздің денсаулық жүйесіндегі қазіргі салауатты Қазақстан бағдарламасы, қазір жалпы ет халық денсаулығына елбасымыз өте қатты мән беріп жатыр. Сондықтан біз бір таяқпенен мынау да жаман, анау да жаман деп айтпауымыз керек. Бір біріне қарсы қоймауымыз керек. Әр адам маман иесі болу керек. Міне, сіз биоэнергиямен емдей ма? Дұрыс. Биоэнергиямен емделетін аурулардың түрі бар. Мәселен, мына кісі. Нервпен бірге сенімділік пайда болған кезде ем әсер етеді. Сахарға. Сахарлық ауруларды мынау шығыс емі Ибн Сина, Әл-Фарабиден тартып дүниежүзі қазір оны дәстүрлі медицинаға айландырып алды. Ал ол ішінде ол біздің ата-бабаларымыздың мына аппендициттің өзін Әл-Фараби жасаған. Сондықтан бұл медицинаны мынау дәстүрлі, дәстүрсіз деп емес, барлығы қай ұлт қай жер жасап жатыр, қандай шығыста ма батыста ма, сол ұлттың туған жері туған ортасына байланысты медицинаны қолға алу керек. Шығыс медицинасы сол үшін бізге жат емес. Мен өзім арнаулы шығыс медицинаның ішіндегі жаңағы ине терапиясының мынау адамдық жан каналдар арқылы биоэнергия арқылы емдейтін адамның бүтін денесіндегі нерв клеткалары арқылы емдейтін жүйемен айланысып жатырмын. Осының біраз биігіне шығып жеттім деуге болады. Қазақстан алғаш алып келген бір дәрігердің өзімін. Ал оны ғылыми жұмыс қып қорғадық, дәлелдедік. Сіздер жаңа айтып жатсыздар, халық емшілігінде дәлелденбейді деген. Ондай сөз жоқ. Біз ине терапиясын қолданғаннан кейін, мынау апрессиденген асыл жинелерді емдеген кезде, мынау анализдік показаниелерді көрсеттік. Гнойный процестердің тез жазылғанын көрсеттік. Жүрек ритмдерінің өзгергенін көрсеттік. Мынау тамырдық жүйедегі диагноз қою дейді. Бізде тамыр басу деп айтамыз. Бұның да халықаралық ғылыми түрде дәлелденген институттары бар. Ода кітап жүзінде жазылған. Сондықтан бізде жай халық арасында оқымаған халық медицина ештеңе дәлелдемейді деген сөзден аулақ болуымыз керек. Біз әр нәрсені дұрыс сараптауымыз керек. Мәселен, маған қазір тура беті қисайған азамат 3 ай болыпты, сестема қойдырып, қалтасын тоздырып, қанша ақша